Балаларға арналған киім үлгілерін дайындайтын Ақтөбелік Аяна Мұратова небәрі 8 жаста. Талғамы жоғары жеткіншекке анасы көмектеседі. Бала қиялынан туған дүниелерге қызығушылар аз емес. Жергілікті тігін шеберханасы Аянаның сызбалар бойынша тапсырыс қабылдайды. Кішкентай дизайнермен кездескен тілшіміз тарқатсын. Бір күні Аяна анасына қиялындағы әдемі көйлекті суреттеп береді. Джинсы матадан тігілген киімнің етегінен қазақы ою көргісі келетін жеткізеді. Енді бірде әшекей таспен оюмен безендірілген былғары күртеше туралы айтады. Анасы Мадина қызына қарандаш беріп, қиялын қағазға түсіртеді. Бір жыл болды Аяна кішкентай дизайнер атанды. Достарым көріп, маған тапсырыс берді. Менің көйлектерімде қазақтың ұлттық ою өрнектері, әшекей тастар да орын алды. Үстіндегі өзімнің ойым, бірақ анам көмектесті. Аяна кез келген киімге қазақы ою қондырады. Қатарластарым ұлттық киімнің әдемі екенін көрсе, дейді ол. Анасының қолдауымен бірнеше байқауға да қатысты. Сәннің елі Францияға да барды. Кішкентай дизайнердің әр күні қарбаласқа толы. Музыка үйірмесіне барады. Математиканы тереңдете оқытатын курсқа жазылған. Ең сүйіктісі сән үлгісін сызу. Сондай идея пайда болды. Осындай балдарға, қыздарға арналған осындай киімдерді шығарып тіктіру. Негізгі ол Аяна үшін хобби. Оның хоббиін енді біздің жанұямызбен көмектесіп жатырмыз. Мадина жергілікті тігін шеберханасымен келісім шартқа отырған. Аянаның қиялынан туған дүниелер осы жерде іске асады. Жақында Астанадан бірнеше ұсыныс түсті. Кішкентай дизайнер қазір сол тапсырысты орындауға асық. Болашақта жеке топтамалардан көрсетілім ұйымдастырғысы келеді. Жұлдыз Атагелдиева, Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Ақтөбе 24 KZ.